Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз тірек қимылы қаңқа және сүйекпен танысатын боламыз. Қаңқа, адам қаңқасы неден құралған? Адам қаңқасы жүздеген сүйектерден құралған және олар бірігіп маңызды функционалды атқарады. Мысалы, сүйектер қаңқаның жалпы пішінін қамтамасыз етіп, қаңқаны тіреп ұстап тұрады. Сонымен бірге тетік жұмысын атқарып, қозғалыс тудырады. Ал бас сүйек пен қабырға сүйектері сезімтал ішкі ағза мүшелерінің қорғанысын қамтамасыз етеді. Адам қаңқасы бас сүйектен жақ сүйек, бұғана, жауырын, төсек, кеуде қуысынан тұрады. Қолда тоқпан жілік, кәрі жілік, шынтақ болады. Және де алақан сүйектері білезік болады. Жамбас сүйектері асықты жілік, алақан сүйектері ортан жілік, тізе қақпағы, шыбық сүйектерінен тұрады. Және де табан сүйектері мен тобық сүйектері де бар. Келесі, оқушыларды сүйектер жанады ма деген сұрақтар мазалауы мүмкін. Иә, сүйектер тірі ұлпалардан құралады. Сол себепті сынған сүйекті емдеуге болады. Ал белгілі бір сүйектердің қайта қолданылуы сүйек пішінінің өзгерісіне алып келеді. Сүйектер неден жасалынады деген сұрақ та мазалауы мүмкін. Сүйек остеоцит деп аталатын сүйек жасушаларынан құралған. Бұл жасушалар негізінен кальций мен фосфор иондарынан тұратын сүйек материалын бөліп шығарады. Бала кезінде кальций жетіспеушілігін адам рахит ауруына шалдығуы мүмкін. Бұл жағдайда бала сүйегі қалыпты түрде дамымайды. Сүйек жұмсақ күйде болады және аяқ сүйектерінің салмағы өзгеріске ұшырауы мүмкін. Буын дегеніміз не? Буын түрлері. Буын екі сүйектің жалғасқан жері. Мысалы, жамбас буыны не шынтақ. Буындағы сүйектің ұштары негізінен қорғаныс шеміршегі деп аталатын тегіс қабатпен қапталған. Сүйектер сіңір арқылы байланысады. Бұл сүйектің шығуына тосқауыл болып келеді. Буындардың әр түрі бар. Олар кейбіреуі еркін қозғалмалы, мысалы, иықтың шар тәрізді буыны мен шынтақтың шығыр тәрізді буыны. Ал кейбіреуі аздап қана қозғалады. Оларға омыртқа бөлімдері аралығындағы буындар жатады. Кейбір буындар бекітілген болып келеді. Мысалы, бас сүйекті құрайтын сүйектердің аралығындағы буындар. Буындар түрлері әртүрлі болады. Мысалы, шар тәрізді буын. Олар жауырын мен тоқпан жілікті қосып тұрады. Және де шығыр тәрізді буын. Олар тоқпан жілік пен шынтақ сүйегін қосып тұрады. Цилиндр тәрізді буын шынтақ сүйегі мен кәрі жілікті қосып тұрады. Шар және шығыр тәрізді буындарға қандай мысал келтіруге болады? Оларға жамбас буыны, яғни ол шар тәрізді буын. Тізе буыны ол шығыр тәрізді буын болып келеді. Келесі, бұл адам қаңқасы. Адам қаңқасы бас сүйектен, кеуде қуысынан, омыртқа, аяқ сүйектерінен тұрады. Яғни сүйектердің өзі әртүрлі болып келеді. Жалпақ сүйек, ұзын сүйек және де қысқа сүйектер. Ұзын сүйектерге қол сүйектерін жатқызуымызға, аяқ сүйектерін жатқызуымызға болады. Ал жалпақ сүйектер, жамбас сүйектері, жауырын сүйектері жалпақ сүйектерге жатады. Ал қысқа сүйектер қол сүйектеріндегі саусақ сүйектерін, аяқ сүйектеріндегі башпайларды жатқызуымызға болады. Сіңір. Бұлшықеттер адам қаңқасына сіңірлер деп аталатын қатты талшықтар арқылы бекітілген. Бұлшықет жиырылғанда сіңір тартылады. Ал сіңір өз кезегінде сүйекті тартады. Бұл үдерістің нәтижесінде буынның екі жағындағы сүйектер үйлесімді түрде қозғалады. Кейбір бұлшықеттер арқылы буындардың бүгуі, ал кейбіреуі буындардың кеңейтуге мүмкіндік береді. Тізе асты сіңір дегеніміз не? Тізе асты сіңірі сан сүйегінің артқы бөлігіндегі ірі бұлшықет. Ол жиырылғанда біз тіземізді бүгеміз. Тізе асты сіңірлерін тіземіздің артқы жағынан сезуге болады.
Мына суретте екі басты және де үш басты қол бұлшықеттерін көруімізге болады. Яғни біз қолымызды бүккенде екі басты бұлшықеттер қозғалады, ал қолымызды жазу үшін бізге үш басты бұлшықеттер көмекке келеді. Назарларыңызға рахмет. Менің видеом сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Және де менің каналыма тіркеліп кетіңіздер.